мемлекет басшысы атлетико мадрид футбол клубының президенті энрико серосо торресті қабылдады президентке елімізде атлетико мадрид футбол академиясын ашу жобасы таныстырылды онда дарында футболшыларды тәрбиелеумен қатар оларды әлемдік футбол лигаларына шығару үшін үздік тәжірибелерді енгізуге жаттықтырушылар мен тәлімгерлердің біліктілігін арттыруға мән беріледі қасым жомарт тоқаев испаниялық клубтың футбол әлемдегі беделі зор екенін атап өтіп қазақстанда спорттың осы түрін дамытуға және тәжірибе алмасуға қызығушылық танытқан үшін энрико сересо тореске алғыс білдірді кездесу соңда испаниялық футбол клубының президенті мемлекет басшысына атлетика мадрид ойыншыларының қолтаңбасы қойылған жиден селады.